Сырғып аққан суы сыр жасырып, әрбір сайы мен тасының тасасында тарих тұнған сыр өңірі киелі жерлерден кенде емес. Осындай қасиетті жерлер өскелең ұрпақты алтын тамырына жақындатып тұрады. Сондай қасиетті орындардың бірі Шиелі ауданы Бәйгеқұм ауылының шығысында орналасқан Оқшата кесенесі. Бұл қасиетті жерді академик Әуелбек Қоңыратбаев әулиелердің ордасы деп атаған. Себебі бұл жерде әзім әулиелермен қатар есімі дүйім елге белгілі Ділмар датқалар жерленген. Оқшы баба оғыздар мен қыпшақтардың ұлы ханы қазансалардың қару жарақ жасайтын шебері батыр еді дейді түрколог Әуелбек Қоңыратбаев. Сондай ақ ғалым Оқшатаның өмірден 1043 жылы өткендігін және өзінің аты берілген мазаратта жерленгендігі туралы қортын жасайды. Қорқыт ата кітабының негізгі кейіпкері болуы Оқшатаның тарихта бар тұлға екенін көрсетеді. Сонымен қатар Оқшата түркілер арасында исламды насихаттаған діндар адам болды деген деректер де бар. Көне ескерткіш туралы мәліметтер Әуелбек Қоңыратбаевтың. Археолог, шығыстанушы ғалымдар Василий Каллаур мен Кастане және басқа да ғалымдардың еңбектерінде кездеседі. Тарихи айғақтарға сүйенсек, қазіргі қорым тұрған аймақта шаһар болған деп те айтылады. Ғылыми негіздерге сүйенсек, 14-ші ғасырда Ақсақ Темір Қожа Ахмет Яссауи кесенесін салған уақытқа дейін бұл Оқшы Ата кесенесі тұран жерін мекендеген оғыз қыпшақтардың әзім әулиелерін қол бастаған көсемдері мен сөз бастаған шешендерін жерлейтін діни орталығы болған екен. Профессор Әуелбек Қоңыратбаев деген кісі көп зерттеген ғой біздің енді кешегі кеңес өкіметінің заманында осыны ыңғай осы әулие әмбелерді зерттеген сол кісі екен. Сол кісінің несі бойынша енді осы жер енді сол 9-шы ғасырда үлкен пантеон болған дейді, кеше Қожа Ахмет Яссауиге дейін. Соған дейін осы көп кісілер осы жерде жерленген дейді да, осы жерде. Оқшата бабамыз енді 11-ші ғасырда өмір сүрді дейді. Бұл кісінің жалпы мынау аңыз әңгіменің артында бір шындық болады дейді ғой. Аңыз әңгіме келе жатқан біз ол ата бабаларымыздан естіп жатқан аңыз әңгіме. Бүгіннің шын есімі негізі Көген Түп деген кісі болған екен. Жетәуле байыз тапқан Оқшата мазараты жайлы айтқанда ел аузындағы әңгімелерді сөз етпей кете алмайсың. Өткен ғасырдың басында теміржол салынғанда жұрт адам айтса нанғысыз мынадай оқиғаға куә болғанды. Оқшата мазараты жайында елдің есінде жатталған кереметтей бір оқиға бар. Өткен ғасырдың басында мынау біз тұрған шойын жолдың салынғаны белгілі. Осы шойын жол негізінен карта бойынша Оқшата мазаратының дәл ортасынан өтуі керек болған. Алайда жергілікті халық бұл жасалып жатқан жұмысқа өздерінің қарсылықтарын білдірген, себебі бұл жерде қаншама әзім әулиелер байыз тапқан деп сенеді ел. Алайда құрылысшылар жергілікті халықтың сөздерін құлақтарына ілмей, мына шойын жолдың тастарын төсеп, рельстерін бекіте бастайды. Алайда жасаған жұмыстарының барлығы күн сайын зая кетеді. Жергілікті халықтың сөзіне нанып, бір күні түнде аңдуға көшкен құрылысшылар түнде алып бұқаның мына рельстерді оңды-солды шашып жатқанын көреді. Содан кейін осы темір жолды мазараттың ортасынан емес, сыртынан айналып өткізген екен. Оқшы Ата кесенесі көне дәуірден келе жатқан тарихи құндылықтардың бірі. Негізінен кесененің көлемі кішірек. Ал археолог мамандардың айтуынша, бұл кесененің архитектурасы 9-11 ғасырларға тән екен. Негізінен Оқшы бабамыздың азан шақырып қойған аты Ибрахим Шайхы немесе Көген Түп болған. Ал оның Оқшы атануының себебі мынада жатыр. Шапқыншылық замандар болған ғой, сонда
қалмақтың Тоқбұра деген ханы осы жерді басып алады деген. Сол хан не керек, елге зәбір беріп, не тәуір қыз келіншектерді алдыртып, күнделікті той жасап жүреді екен. Бір күні бұл кісі де енді айту отбасына тамақ керек, арпа теруге кететін болады ғой. Сонда ата-анасына арша сұрап, мен арпа теріп келейін, я тамақ керек қой дегенде айтқан екен дейді. Мына қарындасыңа біз күн туса не істейміз, мына ханның беті жаман, осындай зәбір беріп жатыр деп. Егер біз сондай бір күн туып атса, менің есімді үш рет айқайлап айтыңыз деген. Енді ол кісі де бір қасиет болған ғой, енді жалпы тарихта ол кісі мына Қожа Ахмет Яссауидің шәкірті болған дейді. Содан не керек арпа теріп жатады, бір күні құлағына дауыс барады ғой. Охо, менің де қарындасыма күн туған екен. Ей, Алла Тағала, өзің жәрдем бер деп теріп жатқан арпасын уқалап-уқалап қылтығы алған кезде, осыны оқып аттым деп сүптеп үрлеп жүрген екен дейді. Сонда Алланың құдіретіменен жаңа арпаның қылтығы жаңа ханның жүрегіне келіп қадалады ғой. Содан елде не батыр деп келсе, елде хан өлген біреу ол кезде бір жаңағыдай шабанизм заман дейді ғой, жаңа әркім әртүрлі не айтады, мен жаңағы дуалап өлтірдім, мен қарға өлтірдім, мен бірдеңе отырмын, сондай дау болатын. Жоқ дейді, жүрегін ашып қараңдар, арпаның қылтығы болса менің оғым деген. Содан ашынған жұрт қоя ма, жаңа жүрек ханның жүрегін суырып алса, арпаның қылтықты алтыр екен дейді. Сонда оу, кешіріңіз, кешіріңіз, сіздің оғыңыз екен деп оқша ата атанған дейді. Оқшатаның бала күнінен бір күндік жердегі нәрсені көре алатын қасиеті болған екен. Көздеріндегі қалың кірпіктерін көтерсе болғаны, бір күндік жердегі ірілі ұсақты заттарды көре алады екен. Осыны білген елдер жоғалған малдарын оқшыға келіп іздеп таптырған дегенде ел аузында аңыз бар. Оқшы баба кесенесінде оқшы бабамызбен қатар Қышата, Ғайбата, Балаби, Досболдатқа, Асанғайғы және де Исабыз ата сияқты әулие әмбиелер жатыр. Негізінен Исабыз бабамыз бала күнінен бастап өзінің әулиелігімен, көріп келдігімен Алталашқа аты жайылған мәшһүр кісі болған. Бірақ қартайған шағында Исабыз бабамыз екі көзінен айырылып зағип болып қалған. Келіндері бабаның есімін атамай содан бері көзді ата деп кеткен екен. Исабыз атамыз енді ол Алла Тағала өзі сол кісіге сонда емшілік қасиет берген дейді де өзі. Ол кісі мынау енді Алла Тағала бізге енді барлық нәрсені адам үшін жаратқан ғой. Қандай шөп, қандай ауруға ерім соны біліп отырған кісі дейді. Бұл кісі енді мынау Айдарылда өмір сүрген дейді. Бір деректерде енді бұл кісі мынау Сарысуда күн ыстықта қайтыс болатын кезінде бұл кісіне Алла Тағала аян берген дейді. Мынау оқша табамыз түсіне кіріп, ей Исабыз, менің қасыма кел, осы жерде жатып елдің халқын тілеп тілеп жатайық деп шақырған екен дейді. Сонда бұл кісі халқын жинап, мен осындай осындай түс көрдім, мен Исабыздың оқша атаның қасына қойыңдар, мен дүниеден өткеннен кейін деп солай деп айтқан екен. Содан кейін ол кісілер жаңағы сол шілдеде қайтыс болғанда бұл кісіні әке атқанда Алла Тағаланың құдіретімен бұл кісінің төбесіне бір бұлт үйіріліп көлеңке болып салқындатып берді дейді да келгенше. Асан ата мазары атаңызға айналған Асан қайғымен тікелей байланысты. Кесенедегі сәулет жағымен ерекшеленіп, ерекше көзге түсетін де осы Асан атаның мазары. 1992 жылы еліміздің ғылыми кеңесі Асан қайғыны осы оқшы атаның мазарында жерленген деп, мазарды мемлекеттің қорғауына алды. Желмаясына мініп, желіп жүріп жердің жәннатын іздеген Абыз бабамыз осы жерде мәңгілік байыз тапқан болуы да бек мүмкін. Хамид Жәнібек ханның кезінде сол кісілердің ақылшы ұстазы болған дейді. Бұл кісінің енді мен бір неде иман
ислам өркениетте оқыдым, мына Шохали уали халим бұл кісінің мына бақсылық несінде зерттеген екен. Бұл кісі көреген кісі болған ғой өзі. Алла тағала сондай дәреже берген да бұл кісі. Енді бұл кісі сол енді сол Жәнібек ханның кезінде сол Еділдің бойында 3 жылдай жатып, мына біз қазақ көшпелі қазақ болғанбыз, қоныс аудартпаған екен. Сонда ей Жәнібек, сен елдің халықтың қамын ойламадың. Сен енді мені көрмейсің, мен жер жықты деп кеттім деп желмаясымен сол бүкіл қазақтың даласын аралап кеткен екен дейді да ол кісі. Солай деп келтіреді. Сонда енді бұл кісінің енді жалпы енді сол жаңа әдебиет тарихшыларымыздың несі шығар, енді осы сырдың бойына келіп, о, бұл халқы аштан өлмейтін, малға жайлы, әр бұтасының түбі бір асмет деп біздің сырдың бойын солай айтқан екен ол кісі. Енді жалпы енді ол кісінің енді осы мазараты осы деп дәлелденіп, жалпы біздің енді әдебиетшілеріміз бар, тарихшыларымыз бар, келіп жатыр ғой осы жерге енді. Келушілер көп Асанғайға, бүгін мына Қырғыздан, Өзбектен, мына Ресейден, Новосибирск, Красноярскіден келген кісілер менің өзім көзім көріп болды. Ел ішінде Асан атаны Асанғайғы деп те атайды. Сонда Қазақ хандығының құрылуына өлшеусіз үлес қосқан көреген жырау ханның өзін сөзбен тоқтататын данышпан адам шынымен осында жерленген бе? Бұл мәселе республика көлемінде талай мәрте көтерілді. Қалай болғанда да жергілікті халық оны Асан қайғымен байланыстырады. Ал Қыш ата мен ғайып атаның тарихы тым тереңде. Мына кесене ғайып ата бабамыздың кесенесі. Бұл кісі 9-шы ғасырда өмір сүрген дейді. Біздің енді бала кезімізде мына қабырғасы аман тұратын биік боп. Кейін 98-де реставрация жасағанда осының орнын таппай қаламыз, 4 құлақ қып бұл кісінің несін өріп қойғанда қайтадым кесенесін. Енді бұл кісінің енді несі мынау Сығанақ Сауран қалалары 10-шы ғасырда тұрғызылды дейді. 4 бұрышты кірпіштен. Енді бұл кісінің қарап отырсаңыздар сол Сығанақтағы неге келеді де мына кірпіші. Иә. 4 бұрышты. Бұл кісінің енді мынаны айналып көрейік. Бәрі барлық кірпіші осындай 4 бұрышты да бұл кісі. Бұл кісінің енді тарихы тереңде де мынау кірпіштің бәрі сол. Енді бұл кісінің енді жалпы бізге бір нақты бір қасиеті мынандай деп не қалған емес. Бұл кісі туралы енді толық мәлімет жоқ та енді. Енді ол кездерде діннің енді келіп бізге діннің енді нағып жатқан кезі ғой. Сол кезде бұл кісі өте бір сондай діндар, елге халыққа сондай дін уағыздаған сондай ғұлама кісі болған дейді да. Енді бұл бір аңыз әңгімелерде бұл кісінің енді жаңағы осы жерге қойғанменен Алла тағала ғайыпқа алып кетемін деп айтқан екен дейді да ол кісіні. Сөйтіп орнына келсе орны теп тегіс. Білінбей жатыр дейді да. Жоқ болған. Жоқ болған. Сонда халық бөлмей бұл бабамыздың айтқаны рас болды ма екен? Бұл қалай ғайыпқа кетті екен деген сондай ғайып ата болып сол күйі атанып кетті дейді да бұл кісі. Бірінші жалпы енді бұл кісі туралы нақты мәліметтер жоқ. Өйткені 9-шы ғасырда өмір сүрген де бұл кісі. Осы қорымнан мәңгілік қоныс тепкен жеті әулиенің бірі Қыш ата. Қыш атаның негізі өмір сүрген уақыты бізге нақты жетпеген, бірақ халық аузындағы аңыз әпсанаға сенетін болсақ, Қыш ата сол замандардағы хан сұлтандардың сәулетшісі болған екен. Содан барып халық оны Қыш ата деп атап кеткен. Қыш ата мазарына мәдени мұра бағдарламасы аясында 2005 жылы қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілді. Кесене басына келген жамағат діни жоралғылар жасауына толық жағдай қарастырылған. Мұнда 200 адамға лайықты ас беру орны, түнеухана және Құран оқып садақа салу үшін мешітте орналасқан. Инфрақұрылым жүйелері толығымен қамтылған. Қарға тамырлы қазақ қадымнан ақ әруағын ардақтап әулиесін әспеттеген, заманның заңғар тұлғаларының зиратының басына барып зиярат етіп Құран бағыштаған, содан да бұлар өлі разы болмай тірі баймайды деп тәмсілдеген. Біз бүгінгі хабарымызда Алталашқа аты мәшһүр Оқыш ата кесенесімен көзі қарақты көрермен сіздерді таныстыруға тырыстық. Расында елбасымыз айтқандай, туған жерді сүйу, туған өлкенің әрбір қиыршық құмы мен түйіршік тасын ардақтаудан басталатынын ұмытпағанымыз абзал. Бұл туған өлке хабары. Тарихымыз түгел, болашағымыз баянды болғай.